Абай ауданында орналасқан мектеп гимназияның есепшісі бір мезетте 4 мекемеде жұмыс істеп, әрқайсысынан толық мөлшердегі жалақын алып келген. Бұл туралы оқу-ағарту министрінің облыс педагогтарымен өткен кездесуінде айтылды. Басқосуда білім саласындағы өзге де мәселелер мен жаңалықтар туралы айтылды. Білім беру сапасын көтеру саладағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдерінің алдын алумен байланысты. Абай облысына жұмыс сапарымен келген оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев аймақтағы педагогтармен өткен кездесуінде осылай деді. Жиынға мектеп директорлары мен білім бөлімдері және алыс аймақтағы мектеп ұжымдары онлайн қатысты. Басқосуда Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Абай облысы бойынша департаменті басшысының бірінші орынбасары білім беру саласындағы жемқорлыққа қатысты анықталған істерді атап өтті. Рүстем Тоқбергеновтың айтуынша, соңғы уақытта анықталған істер бюджет қаражатын қызметтік құзыретін пайдалана отырып, негізсіз пайдалану және бір мезетте бір-бірінен шалғайда орналасқан білім мекемелерінде есепші қызметін атқару. Установлен в Караульской гимназии Абайского района. Абай ауданында орналасқан гимназияның бухгалтері 3 мектепте және 1 балабақшада қатар жұмыс істеген. Бұл мекемелер 3 түрлі округте, яғни Саржал, Тоқтамыс, Қарауыл ауылдарында. Бұл ретте бухгалтер барлық объектілерден толық мөлшерлеме бойынша жалақы алған. Бұл ретте облыстық білім басқармасының басшысы сыбайлас жемқорлық әрекетінің алдын алу үшін атқарылып жатқан негізгі шараларға тоқталды. Соның ішінде есепші мамандардың жұмысын бақылауға алуды күшейту қажеттігін атап өтті. Басқарма жанынан ішкі аудит қызметін ашып, білім басқармасының үш бірлікте арнайы аудитор мамандармен және бухгалтерлық есеп қызметкерлерінің жауапкершілігін арттыру мақсатында білім бөлімдерінде қосымша бір штат мемлекеттік қызметші және штаттық азаматтық қызметші штатын қарастыруды ұсынамыз. Сондай оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев мәселеге қатысты пікірін білдірді. Өз кезегінде ол білім мекемелерінде мұндай жағдайлардың орын алмасы үшін қоғамға азаматтық жанашырлық керектігін атап өтті. Бұдан бөлек министр биыл білім ордаларында жүргізілген ротация жұмыстарына тоқталды. Әзірге 7 жыл деп отырмыз, жалпы болашақта бұл мәселені де қайта қарастыруымыз керек. Меніңше, қазір біраз әріптестер сарапшылар маған ақыл қосып жатыр. Ғани Бектаевич, мүмкін мектеп директоры қызметіне адам екі реттен артық отырмау керек шығар, 5-5 жылдан. Осындай жаңалық енгізу керек шығар дегенде ұсыныстар келіп жатыр жерлерде. Ғани Бейсенбаевтың сөзінше, бұл жастардың басшылыққа келіп, жаңаша серпін әкелуіне де мүмкіндік бермек. Сондай-ақ министр мектептерде мұғалімге сыйлық сыйлауды доғаруға жеттігін атап өтті. Еңбек үшін ақы алып отырған педагогтарға сыйлық беру сыбайлас жемқорлық тәуекелін туғызатынын қатаң ескертті. Айта кетейік, Ғани Бейсенбаев жас педагогтар мен жоғары оқу орындарының түлектеріне қатысты да тоқталды. Мына педагогикалық колледждер мен педагогикалық жоғары оқу орындарында оқып жатқан студенттердің бітіруші мемлекеттік емтиханды тапсыруды біздің аттестациямен біріктіру, яғни бір емтихан тапсыру арқылы бұл бір жағынан жаңағы білім мекемесінде алған білімін көрсетеді, екіншіден оның нәтижесі мектепте жұмыс істеуіне мүмкіндік беруі. Өз кезегінде министр педагогикалық оқу орындарының студенттеріне қатысты жағымды жаңалықтың бар екендігін жеткізді. Айтуынша, жоғары оқу орнында біліктілігін көрсетіп, өзін нағыз ұстаз ретінде таныта білген үздік түлектерге педагог емес, бірден педагог-модератор мәртебесін беру жоспарлануда. Шулос Сұлтанмахмұдов, Анатолий Тернов, Семей телеарнасы.